Шымкенттегі әлем чемпионатына қатысатын боксшылар белгілі болды. Қазіргі таңда бокстан Қазақстан ұлттық құрамасының мүшелері Түркістан облысы Төлебе ауданының спорттық базасында әлем чемпионатының алдындағы қорытынды оқу-жаттығу жиынын өткізіп жатыр. Тақырыпты тілші түйіндейді. Ел құрамасының боксшылары 6 мемлекет өкілдерінің қатысуымен біріккен жаттығу жұмыстарын жүргізіп, тәжірибелерін арттырып жатыр. Жиынға Армения, Аустралия, Тәжікстан, Филиппин, Грециядан және Грузин елінен қатысып, шеберліктерін шыңдауда. Бас бапкер әлем чемпионатына қатысатын боксшылардың есімін атағаннан кейін ақсақалдар бата беріп, Қазақстан бокс федерациясының басшылығы өз тарапынан бағыт-бағдар мен нұсқауларын жасады. Дайындықты бастадық. Біріккен оқу-жаттығу жиыны Австралия, Филиппин, Тәжікстан, Армения сияқты елдермен толық құрамда келген. Ал енді Грециядан 2 боксшы, Грузиядан 1 боксшы бар тағы. Жігіттеріміз жақсы жігер ынтамен жаттығуда. Ал енді әлем чемпионатына әрбір баратын боксшы алдында өзінің мақсаты бар, сол себептен бар күшті салады, ал дайындығымыз жақсы, сапалы өтіп атыр. Ташкентте өтетін әлем чемпионатында спортшылар ел намысын әлемдік додада қорғамақ. Сербия астанасындағы жахан біріншілігінің 3-1 финалисті әлем чемпионы Сәкен Бибосынов, күміс жүлдегерлер Махмуд Сабырхан мен Серік Теміржанов Ташкент шаршы алаңында өнер көрсетеді. Ең бірінші кезекте әлем біріншілігіне саналы күндер қалып, бір жетіде уақыт қалып, жайлап өз бабымызға кіріп келе жатырмыз. Жаттығымыз, оқу-жаттығу жиынымыз ойдағыдай өте керемет өтіп жатыр. Алла қаласа 29-ына Ташкентке жол жүреміз. Алла қаласа енді Ташкентте тек қана Алла қолдап, қазақ елі жанкүйерлері қолдап, бізге қолдау көрсетсе, біз шаршы алаңда беріліп қалмай, соңына дейін күресіп, Алла қаласа елімізді тек қана жарқын жеңістермен қуантады деген кәміл сенімдеміз. Еңбек Алла қаласа ақталады деп ойлаймыз. Аянбай еңбек ет, енді Алла қаласа шаршы алаңда аянбай күш жігерімізді салатын боламыз. Әлем чемпионатының басталуына аз қалды. Жарыс 1-14 мамыр аралығында өтеді. Ұйымдастырушылар біріншілікке 104 елден 600-ден аса былғары қолғап шебері қатысады деп отыр. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер 13 салмақ дәрежесі бойынша анықталады. Халықаралық бокс қауымдастығы алтын медаль иегеріне 200 мың ақш долларын, екінші орын алған боксшыға 100 мың және екі қола жүлдегерге 50 мың ақш долларын береді. Чемпионаттың жалпы жүлде қоры 5,2 миллион долларды құрайды. Айта кетсек, Белградта өткен соңғы әлем чемпионатында ұлттық құрама 5 медаль иеленген болатын. Аяулы Мәсілхан қызы Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.